Ағайын эфирде бірінші қарағанды арнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріңіз. Қарағанды облысы 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күнін кең көлемде атап өтті. Мерекелік шаралардың шымылдығын ашқан салтанатты шеруге 12 мың қарағандылық қатысты. Сарыарқаның сайып қыран сақшылары бас қосты. Балқаш қаласында облыстық ішкі істер департаменті тәлімгерлер мен жас мамандарына арналған слет ұйымдастырылды. Облысымыздың нөмірі 2-ші балалар музыка мектебіне 70 жыл толып отыр. Осыған орай өнер ордасы ұйымдастырған мерекелік кеште облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров аймақ басшысының құттықтауын жеткізді. Қарағанды облысында 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күнін атап өту салтанатты шеруден басталды. Оған 12 мыңға жуық адам қатысты. Аймағымызда жұмыс жасайтын барлық этномәдени бірлестіктердің өкілдері, түрлі мекемелердің ұжымдары мен студенттер, мемлекеттік қызметкерлер Бұқар жырау даңғылы бойымен жүріп өтті. Басты мерекелік шаралар легі, орталық демалыс және мәдениет саябағында өткізілді. Мерекелік шерудің көш басында Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов бастаған этномәдени бірлестіктердің өкілдері болды. Мамыр ажай күні Бұқарамен бірге сап түзеген түрлі мекемелердің ұжымдары, спортшылар мен студенттер шерудің шырайын кіргізе түсті. Белгіленген мәреге жеткенше жол бойы Сарыарқа жерін мекен еткен түрлі ұлт пен ұлыстың өкілдері өнер көрсетіп, дәстүр мен мәдениетін көпшілік көрерменге таныстырып жатты. Теміртау қаласында жұмыс жасайтын Берегиня орыс этномәдени орталығы биыл өзінің 28 жылдығын атап өтпек. Бірлестік төрайымы татулық пен ынтымағы бар елдің ғана болашағы айқын, берекесі мол болатындығын айтады. Барша қарағандылықтарды Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтаймын. Көк аспанымыз мәңгі бейбіт болсын. Достығымыз нығайып, әр шаңыраққа бақыт, ырыс пен молшылық тілеймін. Біз көп ұлтты мемлекет болғандықтан әрқайсымызды адам ретінде бағалауды, ұлт ретінде құрметтеуді одан әрі дамытып, өзіміздің салт дәстүріміз мәдениетімізбен қатар ортақ отанымыздың әдет ғұрпында сыйлап, сақтап, құрметтейік. Шеру орталық саябақтың жағалауында аяқталды. Мұнда бір шаңырақ астында атты этноауылда этномәдени бірлестіктердің өкілдері халық шеберлерінің бұйымдарын, тұрмыстық заттарын және ұлттық тағамдарын ұсынды. Аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы осы жерде сәл кідіріп, дастарханнан дәм ауыз тиді. Мерекелік негізгі бағдарлама театрландырылған қойылыммен басталды. Бұдан кейін облыс әкімі барлық қазақстандықтарды татулық пен бірлік күнімен құттықтап, күнделікті өмірде бейбітшілік пен бірлік қаншалықты нәзік екен және де оны қорғау керектігін ұмытпауға кеңес берді. Барлығымыз достық, татулық пен бейбітшілік арқылы келешек табысымызды бірге қалайық, деді Ерлан Қошанов. Біздің халқымыз үшін бұл мерекенің маңызы да мәні де ерекше. Жалпы халықтың арман мұраты, мақсат мүддесі бір арнаға тоғысқанда бірлік туындайды. Ал біздің арман мұратымыз тәуелсіздік, мақсат мүддеміз ол тұрақтылық, ең басты таңдауымыз ол әрине еліміздің ынтымағы. Кеше өткен ассамблея сессиясында елбасымыз тату елге тыныштық орнап, бейбіт елде ғана береке болатынын бола алатындығын қадап тұрып айтып өтті. Мереке күні орталық саябаққа жиналған көрермендер назарына Сарыарқа әуендері және достық хороводы хореографиялық композициялар ұсынылды. Этномәдени бірлестіктердің би ұжымдары ұлттық киімдерімен Қазақстанды мекен еткен түрлі халықтардың билерін биледі. Бұдан кейін достық белгісі ретінде аспанға мың шар ұшырылды. Қазақстан единственная страна, в которой есть подобный праздник. Сплочает, наверное, тем, что в этот праздник все выходят, каждый этнос представляет свою народность. Все мы выступаем в своих национальных костюмах, можем делиться культурой и смотреть на других. И ну, да, мы все дружим вместе, и поэтому мне кажется, это очень красивый праздник и яркий. С 1 мая желаем вам счастья, желаем вам здоровья, и чтобы никогда не были злыми. Этот праздник объединяет не только национальности людей, но и сердца, потому что все мы один народ. Көңілгейін тамаша. Бүгін қарағандықтарды осы 1 мамыр мерекесімен шын жүректен құттықтаймын.
барлығында тек амандық, тыныштық болсын. Великолепный праздник. Каждый год мы встречаем его с радостью, с воодушевлением за то, что у нас мирное небо и для всех наших национальностей и этнокультурных ценностей у нас все условия. Это очень здорово, что такие праздники есть. Они объединяют нас. Единство нашему народу, чтобы дружные жили, мирно, и чтобы всегда было мирное небо над нами. Всего доброго, карагандинцам. Ульттар осындай өте көңілді бүгін өтіп атыр, осындай болып, отанымыздың аман болып, шаттық өмір сүре берейік, халқым аман болсын, деніміз сау болсын. Жас ұрпақтар өсіп келе жатқан гүлдене берсін. Достық шаңырағы 22-ші облыстық этникалық мәдениет фестивалі Абай ауданынан Жезқазған, Саран, Теміртау, Шахтинск, Қарағанды қалаларынан жиналған 30-ға жуық этномәдени бірлестік өкілдерінің басын қосты. Фестивальге облыстың түкпір-түкпірінен әртістер келіп, өнер көрсетті. Көрермендер әртүрлі халықтардың билерін тамашалады. Әншілер мен ансамбльдер түрлі тілдерде ән шырқады. Мереке біздің бақытымыз ол бейбітшілік, бірлік және достық деген гала-концертпен жалғасты. Алмас Мұсабек, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңа Майқұдық мәдениет үйінде де Қазақстан халқының бірлігі күніне орай салтанатты шара ұйымдастырылды. Онда аталмыш мекеменің концерттік бірлестіктері мен қонақтар да өнер көрсетті. Мейрам күнінде мәдениет үйінің онға тарта концерттік ұжымы қатысты. Мейрам кезінде ең басты өнер көрсеткен мәдениет үйінің Нұрби вокалдық хореографиялық ансамблі болды. Даяна Оспанова аталмыш ансамбльдің бишісі. Бір жылдан бері осы мәдениет үйінде өнерін шыңдап жүр. Даяна әріптестермен бірге қазақ, өзбек, тәжік билерін биледі. Осы Қазақстанның жайында бірліктер күніне байланысты көп деген әндер орындалады. Және де ең алғашқы біз осы 1 мамыр күніне өзіміздің шағын үзінділер флешмоб биіміз көрсетеміз. Қазақ халқының бірлігі күнін Майқұдық жұрты да атап өтті. Жаңа мәдениет үйінің ауласынан жиналған көрермен қауым өнерпаздардың ән айтып би билеген тамашалады. Онда жергілікті өнерпаздар түрлі ұлт өкілдерінің өнерін көпшілікке ұсынды. Шараға 150 жас өрен қатысты. Біз әрине біріншіден қарағандылықтарды Қазақстан халқының бірлігі күнімен құттықтаймыз. Бүгінгі шараға Жаңа Майқұдық үйінің вокалистері, хор, домбырашылар, барлық музыканттар атсалысады. Жаңа Майқұдық мәдениет үйіне өткен жылдары күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Енді мәдениет үйі ұжымының қызметі жандана түскен. Өнерпаздар бүгінде талай байқауларға қатысып, жүлделі орындардан көрініп жүр. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқаның Сайып Қыран сақшылары бас қосты. Балқаш қаласында облыстық ішкі істер департаменті тәлімгерлер мен жас мамандарына арналған слет ұйымдастырылды. 8-ші мәрте өткізілген дәстүрлі слетке 200-ге тарта тәртіп сақшысы қатысты. Толық ақпаратты Балқаш қаласында болып қайтқан тілшіміз Айдар Дәуренұлы баяндайды. Салтанатты шара қаза болған полиция қызметкерлерінің рухына тағзым етіп, оларды бір сәт еске алудан басталды. Ұйымдастырылған слеттің басты мақсаты ішкі істер органдарындағы жеке құрамға идеологиялық және тәрбиелік маңызы бар жұмыстарды жүргізуді жандандыру, полиция қызметкерлерін патриотизмге тәрбиелеу болып табылады. Сондай-ақ жас қызметкерлер арасында өзара ынтымақтастық орнатып, қызмет әдісін үйрету. Облыстық ішкі істер департаментінің басшысының орынбасарының айтуынша, осы жиынның жас қызметкерлерге берері көп екен. Бұл жұмыстардың барлығы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүргізіліп жатыр. Бұл слеттің жастарға берері көп. Олар бұл жерде үлкендерге қарап бой түзеп үлгі алады. Сондай қаза тапқан қызметкерлердің жасаған адал қызметтері жайлы да біле алады. Менің ойымша мұндай шараларды жиі өткізіп тұру қажет. Бұдан соң тәртіп сақшылары Балқаш қаласындағы балалар үйіне бет алды. Ол жерде бүлдіршіндермен жүздесіп, оларға сыйлықтар табыстап, естелікке суретке түсті. Содан соң түс ауа Балқаш қаласының мәдениет үйіне жиналған жоғарғы шенді қызметкерлер ішкі істер департаментінің басшысының орынбасарының бастамасымен жиын өткізді. Дөңгелек үстел аясында түрлі өзекті мәселелер талқыланып, ұсыныстар айтылды. Сондай-ақ Балқаш кентіндегі тәртіп сақшыларының өткен жылғы жұмыстарының нәтижесі тыңдалды.
Қазіргі таңда қаламызда қылмыс деңгейі біраз төмендеді. Мәселен, зорлау, адам өлтіру сынды қылмыстар 100%, ал тонау, ұрлау қылмыстары 66%-ға төмендеді. Сондай-ақ, қазір қалада 236 бейне камера жұмыс істеп тұр. Бұл әрине көптеген қылмыстарды ашып, заң бұзғандарды ұстауға көп көмек. Сонымен қатар білім ордаларында 200-ге тарта камера орнаттық. Дөңгелек үстелден соң тәртіп сақшылары Балқаш қаласындағы қос полиция ардагерінің үйіне ат басын тіреді. Сонымен қатар ол кісілерге арнайы дайындаған сыйлықтарын табыстады. Мынау сізге қолма чай попьете, панасы. Біздің атымыз алып. Мынау ішінде кітап бар. Біздің Қарағанды облысының кітабын көрсе оқисыз. Жақсы ма? Бұдан соң полиция қызметкерлері тағы да жиын өткізді. Бұл жерде республикалық сүлетте облысымыздың намысын қорғайтын тәлімгер мен жас маман таңдалып алынды. Республикалық сүлетке облысымыздан Бұқар жырау ауданының уақытша ұстау изоляторының басшысы мен жас қызметкері аттанады. Осындай мәртебеге ие болған полиция қызметкерлері өздерінің алған сезімдерін былай жеткізді. Ол жылда өткізетін нәрсе өзіме өте ұнады. Мен өзі бір екі сүлетке барғаным осымен жезқазғанда болдым оның алдында. Бәрі ұйымдастырылған шаралар жақсы өтуде. Енді бүгінгі айтатын болсақ, Балқаш қаласында өтіп жатыр ғой. Балқаш қаласында да тоже жақсы ұйымдастырылды, жақсы өткізілді. Мынау Қазақстан бойынша неге именно мені таңдағанына енді өте қуаныштымын. Бұл менің алғашқы сүлетім. Өте керемет өтті десе де болады. Маған бәрі ұнады. Республикалық сүлетке жолдама алғанымызға да қуаныштымын. Ол жақта облысымыздың намысын абыроймен қорғаймыз. Артылған сенімді ақтаймыз. Келесі жылы тәлімгерлермен жас қызметкерлерге арналған сүлетті Қарқаралы ауданының тәртіп сақшылары өткізетін болады. Бұл шешім жиын барысында қабылданды. Сондай-ақ шара аясында адал қызмет үшін бірқатар полиция қызметкерлері марапатқа ие болды. Балқаш қаласында ұйымдастырылған сүлеттің соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Онда полиция қызметкерлері туралы еліміз жайлы да әндер шырқалды. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулауы, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Сыбайлас жемқорлықтың заңсыздығын және осы келеңсіздікпен күресу қажеттігін студенттерге түсіндіру мақсатында дебат турнирі ұйымдастырылды. Пікір сайысты облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті өткізді. Сайысқа университеттерден келген 22 команда қатысты. Әлемдік қауымдастық не қарап отыр, ай қарап отыр ма? Және де сол кісілердің басы жетпей жатқанда тек қана екеуін осы жерде ойлап жатсын ба деген сияқты деді.
Аталмыш дебат турнири сыбайлас жемқорлық бұл жағымсыз құқықтық және әлеуметтік құбылыс тақырыбында ұйымдастырылды. Онда жалпы 50-ге тарта ойыншы қатысты. Турнир британдық парламенттік дебат түрінде өтті. Сайыста 4 іріктеу раунды белгіленген. Дебатқа қатысушылар сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресу және мәселен шешу жолдарын айтып, өз ойларын дәлелдеп берді. Финалға іріктеу кезінде ең көп ұпай жинаған 2 команда шықты. Жалпы бұл турнир арқылы біз осы жастар арасында жүргізіп жатқан сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты барынша насихаттауға және сыбайлас жемқорлыққа мүлдем төзбеушілік қағидатын қалыптастыруға үлкен үлесін қосты деп ойлаймыз. Қарағанды экономикалық университетінің студенттері Нұрсұлтан Зікрия мен Аида Сәкен бір команда болып келген. Екеуі 22 команданың ішінен үздік шығып, финалда жеңімпаз болды. Айтуларынша тақырып өзекті, көпшіліктің бәрі білетін жағдай. Сондықтан дайындыққа көп уақыт кетпеген. Дебат сыни және аналитикалық ойлау дағдыларын қалыптастыратын әрі жан-жақты ойлауды үйрететін әдіс болғандықтан да сайыс қызықты да тартысты өткен екен. Негізінде тақырыптар актуалды, өйткені қатты дайындалып та керек жоқ, бүкілін уже нелерін қаттары білесіз, жемқорлық туралы барлығы білет и қызықты өте. Өйткені шешесің да бұл жерде проблеманы жемқорлықпен и өзің ойланасың қалай шешуге болатындығын и ол өзіне қызық болу керек адам. Шараны облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаменті облыстық балалар және жастар ұйымдық одағымен бірлесіп өткізді. Турнир жеңімпаздары дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың нөмірі 2-ші балалар музыка мектебіне 70 жыл толып отыр. Осыған орай өнер ордасы мерекелік кеш ұйымдастырды. Мерейтоймен құттықтап келушілердің ішінде өңір басшылықтары мен білім ошағының түлектері болды. Облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров аймақ басшысы Ерлан Қошановтың құттықтауын жеткізді. Тұңғыш музыка мектебі. Әлі де талай таланттарды тәрбиелеп, музыка атты күндерінің қадірлі қасиетін ұқтырып, қуанышқа бөле беретініне сенімдімін. Мерейтой құтты болсын. Құрметпен Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов. Бұл мектеп талай таланттарды шындап шығармашылықтың биігіне бастаған. Сондай түлектердің бір қатары мерекелік шараға қатысып, өнер ордасы ұжымын қуантты. Халықаралық түркі мәдениеті мен өнерін бірлесіп дамыту ұйымының бас хатшысы Дүйсен Қайсейінов те осы мектептің түлегі. Ол өзінің балғын шақтарын сағына еске алды. Қазақстанда көп келмейтін болғандықтан, мен өзім мектебіме келіп тұрғанмын. Үлкен бір толқын келіп тұр. Неге десеңіз, жаңа 48 жыл мектеп ашылды дегенде, мектеп 70 жылға толды дегенде, менің есімде сол бала кезімдегі 1954 жылы осы мектептің табалдырығын аттап келгенімді еске түсірдім. Сол кезден бері біздің мектеп өзгерген жоқ. Таланты без границ байқауының жеңімпазы Айым Қабылкеште осы мектептің оқушысы. Ол конкурста Франция еліне жолдама алған. Мөлдір Әуелбекованың толғау атты әнін орындамақшы. Айым болашақта өзін үлкен сахнада көргісі келеді. Осы мектеп маған өте көп берді. Осы мектепте мен көптеген нәрселерді білдім, көптеген конкурстарға қатыстым, жеңіске жеттім. Алға келе жатқан кішкентай балаларға сәттілік тілеймін. Болашақта мен әнші болғым келеді. Осы мектепті бітіріп, Тәттімбетке түскім келеді. 1948 жылдың 1-ші мамырында барлығы 4 адамнан құралған балалар музыка мектебі ашылған. Осы 70 жыл ішінде түрлі облыстық, республикалық және халықаралық фестивальдар мен байқаулардың лауреаты түлеп ұшты. Бүгінде 8 бөлім бойынша 730 оқушы білім алуда. Ең ірі музыка мектебі мыңдаған жас таланттарын тәрбиелеп, білім суын сусындатқан шаңырақ. Қазірде осы балалар музыка мектебі 70 жыл арасында қазіргі заманғы талапқа сай жетіліп, дамып, өркейіп келеді. Біздің мектепте өте өнерлі жақсы балалар оқиды, өте білімді ұстаздар жұмыс істейді.
Өзіндік тарихы бар мектептің ұстаздары да зор қошеметке ие болды. Білім берусінің құрметті қызметкері төсбелгісімен Қазақстан Республикасы Білім және ғылыми министрлігінің құрмет және алғыс хаттармен марапатталды. Мектепке қала әкімшілігінің атынан 15 миллион теңгенің сертификаты табыс етілді. Айжарқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тағы да тең нәтиже. Қарағандылық Шахтер футбол клубы Орал қаласында жергілікті Ақжайықпен кездесу өткізді. Ойын бірде бір есебімен аяқталды. Қарағандылық Шахтер мен Оралдық Ақжайық ойынына табиғат өз әсерін тигізді. Мұндағы қатты жел ойыншыларға ойдағыдай пас асырып, соққы жасауға кедергісін келтіріп жатты. Жерлестерімізге қатты желге қарсы ойыны тіптен қиынға соқты. Өз кезегінде бұл қарсыластарға оңтайлы еді. Кездесудің 26-шы минутында алан қожайындарының сапындағы Берік Шаихов Игорь Шацкийдің қақпасына қарай екпінала жүгіріп, тура соққысымен қарағандылық команданың қақпасына гол салды. Кездесудегі есеп ашылғаннан кейінде кеншілер қарсыласқа есе қайтаруға тырысып-ақ бақты. Дегенмен табиғаттың тылсым күші қандай да бір қауіпті шабуыл ұйымдастырудың мүмкіндігін бермеді. Ойынның екінші бөлігінде Шахтер жылдамдықта артықшылыққа ие болды. 55-ші минутта қарағандылық команда жейдесіндегі беларустық легионер Александр Володько алыс ара қашықтан Ақжайық қақпасының төменгі бұрышын көздеді. Соққы нәтижелі шығып таразы басын теңестірді. Ойынның соңына таман қонақтар қарсыласының қақпасы маңында тағы екі мәрте қауіпті шабуыл ұйымдастырды. Дегенмен бұл ұмтылыстар үш ұпайды еншілеуге аздық еткен секілді. Себебі төрешінің соңғы сықырғы кездесудің тең есеппен аяқталғанын тіркеді. Ойын соңындағы баспасөз отырысында қос команданың да бас жаттықтырушылары қатты жел екі ұжымға да әдемі ойын өрнегін көрсетуге бөгет болғанын айтты. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.